Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – динамикалық сызықтық құрылымдар. Мақсаты – динамикалық сызықтық құрылымдарды қарастыру. Элементтер жиынын байланыстырудың ең жеңіл тәсілі – әрбір элементтің өзінен кейін орналасқан элементке сілтеме жасауын жүзеге асыру. Мұндай дізім бір бағытты дізім деп аталады. Егер әрбір элемент үшін өзінен бірін орналасқан элементке бағытталған тағы бір сілтеме қосатын болсақ, онда қос бағытты дізім пайда болады. Егер соңғы элементті нұсқаушы арқылы алғашқы элементпен байланыстырса, сақиналық дізім құрылады. Дізімнің әрбір элементінде осы элементті анықтайтын кілт болады. Кілт әдетте бүтін сан немесе тіркес болады, және ол мәліметтер өрісінің бір бөлігі болып табылады. Тізіммен жұмыс істеу барысында кілт ретінде мәліметтер өрісінің түрлі бөліктерін қолдануға болады. Мысалы, тегі, туылған жылы, жұмыс өтілі, және жынысы толтырылатын сызықтық тізім құрылатын болса, жазбаның кез келген бөлігін кілт ретінде алуға болады. Алфавит бойынша сұрыптау кезінде кілт тегі болады, ал іздеу кезінде, мысал ретінде еңбек ардагерлерін алсақ, кілт жұмыс өтілі болады. Тізімнің әр түрлі элементтерінің кілттері сәйкес келуі мүмкін. Тізімдерге келесі операцияларды қолдануға болады. Бірінші, тізімді бастапқы қалыптастыру, яғни алғашқы элементін құру. Екінші, тізімнің соңына элемент қосу. Үшінші, кілті көрсетілген элементті оқу. Төртінші, элементті тізімнің көрсетілген позициясына кірістіру. Яғни, кілті берілген элементтің соңына немесе алдына қосу. Кілті көрсетілген элементті жою. Тізімді кілт бойынша реттеу. Мына жерде суретте бір бағытты сызықты тізім берілген. Яғни, next көрсеткішін береді. Қос бағытты сызықтық тізімді қарастырайық. Тізімді қалыптастыру және онымен жұмыс жасау үшін кем дегенде бір нұсқауыш болуы керек. Ол тізім басына сілтеме жасайды. Тізім соңына бағытталған қосымша бір нұсқауыш енгізген ыңғайлы болады. Жеңілдік үшін тізім бүтін сандардан тұрады деп есептейік. Онда тізім элементінің сипаттамасы төмендегідей болады. Программалаудағы маңызды концепциялардың бірі стек концепциясы. Стек – деректердің қайсы бір абстрактілі тип ретінде есептеледі. Функцияларды да абстрактілі тип ретінде қарауға болады. Стек – бұл құрамына элемент қосу және оны таңдау стектің төбесі деп аталатын, бір басынан ғана орындалатын бір бағытты тізімнің дербес түрі. Стекке қолданылатын басқа операциялар анықталмаған. Таңдау кезінде элемент стектен алынып тасталады. Стек LIFO, last in first out, яғни соңғы болып енеді, бірінші болып шығады. Қызмет көрсету принципін жүзеге асырады. Стекті бір үші жабық, ішіне доп лақтырылатын тар ұзынша құбыр ретінде елестетуге болады. Ең бірінші салынған допты алу үшін, одан кейін салынған барлық доптарды шығарып алу керек. Жергілікті айнымалыларға жады LIFO принципі бойынша бөлінетін болғандықтан, стек сегменті дәл осылай аталған. Стектер жүйелі программалық жабдықтамаларда, компиляторларда, әртүрлі рекурсивті алгоритмдерде кеңінен қолданылады. Төменде 5 саннан тұратын стек құрылатын программа келтірілген, және осы стек элементтерін экранға шығарады. Дәстүр бойынша стекке орналастыру функциясын push, ал таңдау функциясын pop деп атайды. Стекпен жұмыс жасауға арналған нұсқауыш, топ,
Әрқашан оның төбесіне сілтеме жасайды. Мына жерде міне стекке қатысты берілген жаңағы айтып отырғанымыздай топ, яғни сілтеме жасау бұл жерде push беріледі мына жерде push тексеріліп. Көріп отырғанымыздай міне функция push. Стекті бастапқы қалыптастыру бөлігі беріледі мына жерде. Стекке элемент орналастыру push функциясы. Стектен таңдау жасау не pop. Программа жұмыс істеу нәтижесінде мына суреттегідей нәтижені біз аламыз. Келесі ол кезек. Кезек бұл элемент қосу тізімнің бір басынан, ал таңдау екінші басынан орындалатын бір бағытты тізімнің дербес түрі. Кезектерге қолданылатын басқа операциялар анықталмаған. Таңдау кезінде элементті кезектен алып тастайды. Кезек FIFO first in first out, яғни бірінші болып енеді, бірінші болып шығады, қызмет көрсету принципін жүзеге асырады. Мұның жұмыс істеу принципін кезекте бірнеше сағат тұру арқылы көзге жеңіл елестетуге болады. Программалауда кезектердің қолданылу мысалдары, модельдеу, операциялық жүйенің есептерін диспетчерлеу, буферленген енгізу, шығару әрекеттері. Төмендегі программа 5 бүтін саннан тұратын кезек құрады және оларды экранға шығарады. Кезектің соңына орналастыру функциясы адды, таңдау функциясы дел деп аталады. Кезектің басынан нұсқауыш пбек, ал оның соңынан нұсқауыш пэнд деп аталады. Мына жерде не кезекке қатысты программа. Яғни жаңағы айтып отырған ат функциясы, пбек, пэнд. Кезекті бастапқы қалыптастыру first функциясымен беріп тұрмын жерде. Соңына элемент қосу ат арқылы анықталады, жаңағы айтып отырғанымыздай. Таңдау del арқылы, яғни белгілі бір элементті таңдаймыз. Жұмыс нәтижесінде мынадай нәтиже орындалады бізде экранда. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.